Биыл Алматыда мыңнан астам тұрғындар мен қатысушылар велошеруді қолдады. Нұрлы Тау бизнес орталығынан бастау алған спорттық мереке Тұңғыш президент саябағына дейін жалғасты. Марафонға қатысушылар 6 шақырымнан астам қашықтықты жүріп өткен. Спорттық мерекеде Алматы қаласының әкімі Бақытжан Сағынтаев барлық ашық аспан астындағыларды маусымның сәтті аяқталуымен құттықтап, қатысушыларға жаңа жеңістер тіледі. Сезон закрываем. Біз биылғы маусымды сәтті аяқтады деп есептеймін. Барлығымыз жоспарлаған іс-шараларды, әсіресе Tower of Алматы турын ойдағыдай өткізіп, чемпион атағында иелендік. Барлықтарыңызға жеңіс тіледім. Келесі жылы кездескенше. Ал бүгін барлықтарыңыздың көңіл-күйлеріңіз көтеріңкі болып, велошеру жақсы басталып, жақсы аяқталсын дегім келеді. Ересектер мен балалар, кәсіпқойлар мен әуесқойлар бұл шараны ерекше түрде атап өтуді ұйғарып, әйгілі Шрек, Джокер, Бэтмен және Аяз ата секілді кейіпкерлердің түрлі түсті киімдерін киіп шыққан. Тіпті бір дөңгелекті велосипедпен әсерлі шоу да көрсетілді. Закрытие сезона хочется как-то. Келесі жылғы велошеру әсерлі және жаңа эмоцияларға толы болу үшін мен осы маусымның жабылу салтанатында мерекені түрлі бояулы етіп безендіргім келді. Енді қазан айының 31-де Хэллоуин мерекесі болады. Соған да сілтеме жасағымыз келді.